Жергілікті емек таяқ шеберлері шілденің 15-нен бері күніне 2-3 рет мұз айдынында шеберліктерін шыңдап жүр. Жинаған тәжірибелерін іш жүзінде тексеріп көру үшін спортшылар бүгін Ресейдің Қорған қаласына аттанды. Олар көрші елдің хоккейшілерімен жолдастық кездесу өткізбекші. Ойыншылар арасынан негізгі құрамға іріктеп алу үшін 40 үміткерді Ресейге апара жатырмыз. Бұл бақылау матчы болғаннан кейін барлығы ойнайды. Құраманы жігіттердің шеберліктеріне қарай жасақтаймыз. Қорған қаласында біз Заурали хоккей клубына қарсы ойнаймыз. Сыннан сүрінбей өтіп, мықтылығын дәлелдеген жігіттер негізгі құраммен алдағы уақытта өтетін ел чемпионатына қатысады. Бұл ректеуде бұрыннан ойнап жүрген спортшылар да барын салмаса, командадан шығып қалуы ықтимал. Айта кеткен жөн, биыл құлагердің қатары бірнеше жаңа ойыншымен толықты. Солардың бірі мәскеулік Егор Кудряшов есімді спортшы. Бұл клубқа келгеніме 3 апта ғана болды. Жолдастық кездесуде жеңіске жетеміз деген үміттемін. Өзім көптен бері ойнаған жоқпын. Ойын барысы қиынға соғатын сыңайлы. Ал Илья Ахметов бұрын Заурали құрамасына қарсы ойнаған, қарым қабілеттерінен хабардармын дейді. Айтуынша, аталған ресейлік құраманың деңгейі қолагерліктермен бірдей. Едем на товарищеский матч, Курган. Жолдастық кездесуге өз күшімізді таразылап, машығымызды шыңдау үшін барамыз. Барынша тәжірибе жинақтап алу керек. Жаттығуларға да ден қоюымыз қажет. Себебі бір айдан кейін ел чемпионатының жаңа маусымы басталады. Хоккейшілер Қорған қаласындағы кездесулерін бүгін өткізбек. Көрші елден оралас алысымен негізгі құраманы жасақтап, тамыздың 25-і басталатын ел чемпионатына қамданады. Самал Жүнісова, Александр Янсен, МТРК.